Жамбыл облысының шаруалары ала жазда еккен өнімдерін алқап басына тастап кетуге мәжбүр. Себебі олар қант қызылшасын қайда өткізерін білмейді. Айтуларынша, зауыт қабылдауға қауқарсыз. Ал атқамінерлер, дихандар дабылын шешуге дәрменсіз. Дәл осы қарқынмен жиналар болса, алқап басында 600 мың тонна өнімнің ағып кету қаупі бар. Әріптесім Нұрадин Рахай мәселенің мәнісін біліп келді. Қазір қазаны қайнаған күздік жиын терім қазанға түспей жатып, итқұсқа жем болар түрі бар. Тау болып үйілген тонналаған тәтті түбір дәл осылай далаға тасталған. Алынбағаны алқапты әлі жатыр. Шаруаның өнімді баптауында еш сөкеттік жоқ. Тіккен жерінен тәтті түбір шыққан. Енді бұл жатыста қараңыз. Көктек бетіп жатыр. Қазына полиядан шығарып салып отыр. Өнімді жинағанымен өткізетін жер жоқ. Ал зауытқа жөнелтілген көлік апталап келмейді. Өйткені меркедегі кәсіпорын алдында жүк көліктерінің керуені кептеліп тұрғаны тұрған. Бұл өгіз аяңмен өнім жинау өнбес тірлік болды дей шаруалар. Мерке сақ зауыт очередь. Ал бір жағынан ғана. Күніге 12 гектар өткізеді екенбіз. 2,5 мың гектарды сен оны айына 360 гектар бір айда ғана. Сонда 2,5 мың гектарды біз 8 ай істеуіміз керек. Бұл бір ғана шаруа емес. Ал облыс бойынша 600 мың тонна өнім жиналу керек. Қазір дала еңбеккерлері алқапта емес. Ауыл шаруашылық басқарма алдында дабыл қағып жүр. Барлығында жауаптылар естісін, ескерсін, дер кезінде демеу болса екен деген тілек бар. Жамбыл ауданы. Қордай ауданы. Байзақ ауданы. Және Талас ауданы бар ішінде. Бастайын деп атырық. Мұны комбайн тұр, қазып қойғамыз. Мұны бірде бір КамАЗ жоқ. Звондаған КамАЗдардың бәрі меркеде 5 күн болып тұрғанымыз. Бұл айтылғандарда әкім орынбасары жоққа шығармайды. Бірақ жеке кәсіпорынға пәрмен берер дәрмен жоқ деп жұрттан бетер жыларман. Сондықтан үкіметтен жәрдем күтіп отырғандарын жеткізді. Ал заңды түрде оған қысым көрсететін біздің неміз жоқ. Мүмкіндігіміз жоқ. Алай бұлай болып, қысқатты болып кетіп, тағы да зауыт тоқтап қалды деген мәселе болып жататын болса, Қырғызстанның да зауыттарымен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Осылайша меркедегі зауыттың мұнша мол өнімді қабылдауға шын мәнісінде қауқары жоғы баса шық мәселе болып тұр. Өңірдегі кәсіпорынмен осы уақытқа дейін кездесу аз болмапты, бірақ шыққан нәтиже шамалы. Шенеуніктер қырғыз асып жеткізсек те тәтті түбірді далада қалдырмаймыз деп сендіреді. Нұрайын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбылдан.